Тарихи туризм айдары саяхаттауды жалғастырады. Ендігі тарихи өңір Маңғыстау. Маңғыстау табиғи және тарихи жерлермен, археологиялық ескерткіштермен ерекшеленетін қала. Бұл өңірдің тас дәуірінде адамдар мекен еткен, көптеген жерлері киелі деп саналады. Өйткені мұнда 362 көріпкел әулие жерленген. Маңғыстаудағы киелі орындар арасындағы танымал нысандардың бірі Кенті Баба қорымы саналады. Бұл ескі қорым 10-16 ғасырларға тән. Ол шетпе және шәйір ауылдарының аралығында орналасқан. Қорымның үш мавзолейі оның басты нысандары болып табылады. Оның екеуі бір-біріне жақын орналасқан, үшіншісі қираған. Мавзолейдің ішінде тар өткелмен жоғары көтерілетін баспалдақ бар. Ол жерде шағын алаң орналасқан. Жоғары көтерілгеннен кейін жалғыз тұрып, намаз оқуға болады. Егер қолыңды жайып, тілек тілесең, Алла қабыл етеді деп саналады. Туристерге Кенті Баба дүниеден озған адамдардың киелі қаласы ретінде таныстырылады. Кенті Бабада 130 мемориалдық ескерткіш бар. Олардың негізін қойтастар құрайды. Мұнда үлкен айқастан кейін қаза тапқан ер адамдар көмілген деген жорамалдар айтылады. Қорымның қабырғасында арқалар, жылқылар, түйелер, үшбұрыштар, өрнектер, сондай-ақ киелі орынды зұлым күштерден сақтайды деген сеніммен адамның жайылған алақаны бейнеленген. Кенті Бабадан 2 шақырым қашықтықта Султан Үпі жерасты мешіті орын тепкен. Мешіт Маңғыстаудағы жалғыз жалғалаудағы каньонға жақын орналасқан. Султан Үпінің рухы бас ауруын емдеуге көмектеседі деген сенім бар. Одан әрі Форт Шевченко қаласына қарай жүрсең, жығылған елді мекеніне жетесің. Ол жерде тастақы жыныстардан шатқалдың әдемі көрінісін тамашалауға болады. Бекет Ата мешіт ең атақты ескерткіштердің бірі. Бекет Ата мешіті тауда ойып жасалған. Бекет Ата мұсылман елінде көріпкел және әулие ретінде танымал. Ол адамдарды емдеген, өзіне келген әлсіздер мен жәбірленушілерге денсаулық пен күш сыйлаған. Дауларда екі жақты ортақ келісімге әкелердей даналық айтқан. Өз уағыздарында Бекет Ата шыншыл болуды және жақсылық жасауға насихат еткен. Бекет Ата қорымы тек қана Маңғыстаудың емес, сонымен қатар Қазақстанның да рухани, тарихи және архитектуралық ескерткіші болып табылады. Шақпақ Ата. Ең көп таралған аңыздардың бірі Шақпақ Ата есімімен және жартасты мешіттерге байланысты. Бірде Шақпақ Ата бір ауыл жанына өтіп бара жатып, күйеуі әйелін ұрып жатқанына еріксіз куәгер болады. Шақпақ Ата сорлы әйелдің сөзін сөйлеп, құтқарып алады. Алғыс орнына әйел Шақпақ Атаға еріп жүреді. Олар тоқтаған тіршіліксіз жерде, жер астынан қайнар бұлақ көздер ашылып, жауын жауа бастаған екен. Содан бері адамдар сол жерге өз қайғы қасіретіне ем табу үшін үміттене ат артып келеді екен. Шерқала. Маңғыстау облысының төсінде орналасқан тау түзілісі. Ақтау қаласынан 170 шақырым жердегі Шетпе кентіне жақын орналасқан. Шерқала сырттай қараған адам оны әр нәрсеге ұқсатып жүр. Кейбіреулер төңкерулі кесеге ұқсатса, енді біреулер таудан кәдімгі киіз үйдің бейнесін көреді. Шерқала Қаратаудың орталық және батыс жоталарының ортасында орналасқан тау түзілісі. Әйгілі Жібек жолының қызып жатқан кезінде талайларға көлеңке пана болған деседі. Кейбір аңыздар бойынша бұрынырақта Шерқаланың төбесінде кішкене қалашық болған. Осы жерде әйгілі суретші Тарас Шевченконың өзі келіп пленар жасапты. Поляк суретшісі Залесский де осы жердің пейзажын қағазға түсірген.